түсінбеймін осы. Алай түсіндіресіздер, полиция қызметкерлері, прокуратурасы бар, әскери азаматтарымыз, сіздер қандай ант бердіңіздер? Елді қорғаймыз, жерімізді қорғаймыз деп ант бергенсіздер. А қазір кімнің мүддесін қорғап жүрсіздер? Кімді қорғап жүрсіздер сіздер? Назарбаевтың мүддесін қорғап жүрсіздер. Халқымызға қызмет етудің орнына біреудің қол шорпары болып жүрсіздер. Мына елімізде болып жатқан жағдайдың бәрін өздеріңіз көріп отырсыздар. Қазақ халқы өз жерімізді өзіміз жетім бала сияқты болып жүрміз. Өз жеріміздің қожайыны өзіміз емес, басқа бөдер болып жүр. Осы болып жатқан сіз өздеріңіз бәрі білімді заңгерсіздер. Заңды бұзып отқан кім? Биліктің өзі. Заңда жазылған, заң алдында бәрі тең деп. Солай болып жатыр ма бізде? Мысалы алайық, Василий Ни 1 миллион парамен ұсталады да, бір жылдық да отпайды. Айыппұлын төлемей шығып кетеді босанып. Өтенов анашамен ұсталады да, онда айыппұлын төлетесіз де шығып жібересіздер. А елім, жерім деп шырылдаған мақсатпен 5 жыл отыр. Со заңды ма? Арон Атабек шаңырақ халқы үшін, шаңырақ халқының құқықтары үшін, жері үшін отырған кісі. Шаңырақ халқы, сіздер қалай отырсыздар? Со кісіге бір қолдау да жасамайсыздар. Кешеде со кісіні босатуына қол жинадық. Халық шақырып. Бір адам шаңырақтан келген жоқ. Қазір. Бір адам да келген жоқ. Джакишев, Мұхтар Джакишев. Мемлекетіміздің дамуына зор үлес қосқан азамат. Өте білімді азамат. Ол да заңсыз түрмеде отыр. Оның орнына миллиардтап жеген тонаған халқымызды Серік Үмбетов еркіндеге 1,5 жыл отты да шығып кетті. Сөйтіп шығып атқан қаншама миллиондап жегендер, халқымызға зиян тиген азаматтар босандықта жүр, шалқып өмір сүріп жатыр. Билікте отырып өз халқымызды тонап жатқан азаматтар еп еркін шалқып өмір сүріп жатыр. Сол әділді ма? Е, қазақ бауырым, сол полицияны да ойламаймын, жақсы өмір сүріп жатыр. Көбілерін айлықтарын жете ме өздерін? Жетпейді. Сол үшін сіздер қылмысқа барасыздар. Қандай қылмысқа? Пәре аласыздар. Пәре аласыздар. Қазір сұрашы. Қазір міне шешен адам келді дейді. Адвокатты күтпей ашамыз деп жатыр. Шешенде. Ойланып көріңіздер. Ертең болашақ жалғыз маған емес, жалғыз аянға емес, талғатқа емес. Бәрімізге ортақ осы жер. Егер де болашақтарыңызды, халықтарыңызды, болашақтың тағдырына қамжейтін болсаңыздар, ойланыңыздар, тоқтатыңыздар, халықпен бірге болыңыздар. Міне қазір мына есікті ашамын мен. Кеп тұр. Міне. Міне, қазір есікті ашамыз. Кім бұл? Қазір мен ашамын. Қазір. Міне, давай. Светчақ мені, светчақ ашып атыр мен. Давай, светчақты. Светчағында. Е. Ана телефонды берме маған сөз. Кім сіздер? Бірінші құжаттарыңыз көрсетіңіз. Кірмей тұр шығар. Алена, қайда панельді ұйдыңыз? Мен Алматы қаласы ішкі істер департаментінің тергеу басқармасына майор Касетов. Касетов. Пани тойдарыңыз қайда? Сағат бүгінгі күні 27 қараша 2017 жыл. Уақыт 8 сағат 25 минут. Міне төтенше жағдай министрлігінің құтқару қызметінің екінші телефон звондашысы екенсіз. Өз еркімен есікті ашты жұмағұл құрда. Адвокат келе жатыр, содан кейін мен сіздерді күтіп едім адвокатын. Мына панельді ойдардың құжаттарын көрейікші. Кім сіздер, қай жақта тұрасыздар?
Өзіне жауап бермейді ме? Кімсің? Түсірші адам. Пани тойда. Сіз емес жүргізіп отырсыз, мен жүргізіп отырмын. Қазір өзің түсірші. Ей, заңды бұзғандар. Көрсетті ме? Қайдан? Сіз кім боласыз? Көрсеттім ба? Е, көрсет. Все, бұл, давай. Тоқта сен, тоқта. Тоқта, ей. Пани тойды көрсет, сен шақтың. Тұр, шақтың көрсет, ей. Ішке кірмейсің. Кірмейсіңдер, кірмейсіңдер. Сен кімсіңдер? Ұзақпады. Көрсет сен, гражданский формамен жүр бар. Түскі. Көрсетсіңдер ма? Көрсет. Тоқтандыр, танысып алайын. Тоқтандыр. Заңға ақбұзасың сен. Тоқтаңыз сен. Тоқ... Давай, давай. Давай сен талай айтасың. Тоқтаңыз деймін. Тоқтай мен тоқтап тұрмын. Мен сізбен сөйлесіп отырмын ғой. Сіз мемлекеттік қызметке қарсы. Мен сізге қарсы емес, пайын тойдан құжаттарын көрсет. Кім екен пайын тойдан көрсет? Білек. Кім біледі, өздері білмейді. Міне, міне. Есімің кім болады сен пайын той? Міне. Беріңіздер көрейік құжаттарын. Не үшін кір тінтін деп атсыздар, соған жауап беріңізші. Аға. Сен тоқта мен. Не үшін тінтіп атсыздар, айтыңыздаршы? А? Бекмағамбетгез Алматы. Не үшін тінтіп атыр аға? Тоқтаңыз. Тоқта, тоқта. Не үшін тінтіп атқанын айтсыншы маған. Сен кім боласың? Айтшы. Жұмабек Ерболат. Ерболат Жұмабек. Сен қай жақта тұрасың? Мен осы Алматыда тұрамын. Аха. Қай жерде тұрасың? Мен оны айта берейін ба? Айт, айт, қай жерде тұрасың? Айта береді. Адресін айта береді. Сен бұяқта қай жақтан келдің? Общагадан кім алып келсең? Тоқтаңыз. Сіз жауап алып жатқан жоқсыз. Жоқ, мен қайдан келіп пайын той? Болды ғой. Өздерің пайын тойларың ғой. Қазір қайдан білейін? Пайын той ол независимый адам болу керек. Независимый. Сіз қайда тұрасың? Алматы. Қай жерде тұрасың? Неде? Адресін айтсаң дұрыс. Адрес Әл-Фараби. Әл-Фараби. Бұл жақтан қайдан келіп жүрсің? Ау. Бұл жаққа қайдан пайда болды? Болды. Бұл жақтан түсіндірдік, енді сізге қауыммен таныстырамын. Қауыммен таныстырыңыз. Таң оқысыңыз. Ей, оқу керек пе сізге? Оқыңыз ал. Мен сіздің аяқтың бәрі. Мен арғы бет түсіп отыр екен ғой. Қаулы 26 қараша 2017 жылы Алматы қаласы Алмалы ауданының аудандық сотының тергеу соты судьясы Абдухалықова тергеуші Алматы қаласы ішкі істер департаментінің тергеу басқармасының тергеушісі Ержанованың тінту туралы өтініш хатына сәйкес 17-75-00-310-013-60 санды қылмыстық іс бойынша қабыл не қылмыс сонда ол? 25-11-2017 жылы Алматы қаласы ішкі істер департаментінің экстремизмге қарсы басқармасынан Жұмағұлов Алмат Асылұлы 74 жылы туылған, Умаров Оралбек Асынбеков 70 жылы туылған, Абишев Кенжебек Жақсылықовичтің 66 жылы туылған және басқалада тұлғалар терроризм және терроризмге туралы насихаттау мен айналысады деген қандай терроризм? Осы ақпаратқа сәйкес джихад жасауы туралы видеоролик түсірілген. Осы негізінде 25 қараша 2017 жылы Алматы қалалық ішкі істер департаментінде қылмыстық іс Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 256 бабы 1 бөлігі бойынша қозғалды. Тергелуін және дәлелдеме жинау мақсатында Жұмағұловтың Алматы қаласы Брусиловский көшесі 54 үй 72 пәтер мекенжайы бойынша тінту жүргізілсін. Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексінің 55 бабы және 254 баптарына сәйкес сот қаулы етті. Тергеушінің өтініш хатын қанағаттандырылсын. Және Жұмағұлов Алмат Асуұлының жеке тұрғылықты мекен жайы бойынша, яғни Алматы қаласы Брусиловский көшесі 54 джихад жасады деген айып тағылып отыр. Пәтерінде жеке тінту жүргізілсін. Осы қаулының мен 3 күннің ішінде шағым беруге және жеке процесс беруге құқықтарыңыз бар. Енді хорошо, мына тоқта бер. Үш күн ішінде. Қазақша оқыдыңыз. Мына жерде орысша жазылған ғой. Қалай не қылдыңыз? Енді мен аударып отырмын сізге. Аудармасыз ба? Қазақстан. Сіз қайсы кімсіз? Тоқтаңыз. Қансыз? Тоқтаңыз. Көмек сұраймын.
сұрайым, ағайын, көмек сұрайым, ағайын, көмек сұрайым. Тиме, бала шағаға тиме! Көмек, көмек, көмек! Көмек, көмек! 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 Көм